Құрметті достар, біз жалғастырамыз. Көрермендердің сұранысы бойынша. Жаста болса көпшіліктің көзайымына айналған. Сахнада Алау тобы. Алау тобы қарсы алды. Алау тобы. Еп, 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 еп. Алау тобы. Алау тобы арнайы сіздер үшін бүгін. Қызықтаймыз. Алау тобы. Шошаңдамай қызыл диванға өтіңіздер. Шапалақтарыңыз, құрметті достар. Қатыра. Мінекі көріп отырсыздар. Алғаш рет. Алғаш рет біздің бағдарламамызда алау тобы. Алау тобының алғашқы сұхбаты. Болашақта Құдай қаласа осындай сұхбаттардың миллионы болады деген ойдамыз. Қызықтаймыз сахнасында. Қош әметтеріңіз. Бірден өздеріңізді таныстырып өтсеңіздер. Ербол, Әсет, Хамит, Ержан. Ержан, Хамит, Ербол, Әсет. Енді көздеріңіз жұма тұрыңыздар. О! Опа. Ал енді? Бағлан, Қайрат, Жандос. Александр. Иә. Дәл солай. Көңіл күйлеріңіз қалай? Тамаша. Тамаша. Байқап тұрсақ, жігіттер дайындалып келіпті, байқадың ғой. Мына жерде бір-бірімен араласып, бір нәрсе әйтеуір прикол ұстап жатыр. Жарайсыңдар жігіттер. Әзілге жақын жігіттер екен. Иә, жақын екен. Өздерің ауысты, залды жар жіберді көлкімен. Көрдіңіздер ғой. Тамаша, не деймін. Мен өзім бірінші рет көргендей жарылып отырмын да мына жерде. Иә, жігіттер, біздің бағдарламаға құрғол келіп отырған жоқ, әрине жаңалықтармен келіп отыр. Иә, көрермендеріңізді қандай жаңалықпен қуантасыздар? Енді қазір әндеріміздің бәрі ырғақты, сондықтан болашақта бір баяу өлең ән жазсақ па деген ойдамыз. Баяу ән жазсақ па деген ойдасыздар. Мен ерке болам, байқадың ба, негізі сахнаның сыртында әншілердің, әсіресе жас әншілердің барлығы энергетикасы мықты да, барлығы ха-ха, охо, охо, кәдімгідей көңіл күймен сөйлейді да, ал камераның алдында бірден жүрекпен сөйлеп кетеді да, баяу ырғақ әндерді сөйтіңдер. Менің ойымша, бұл топтың ішінде жалғыз осы осындай. А, оның амплуасы сондай, иә? Иә, амплуасы. Образы сондай, образы сондай. Жинақтаған ғой, жүрекпен сөйлейтін, бүйрекпен сөйлейтін, просто сөйлейтін, үндемей тұратын деп. Сен біздің бағдарламаға келгеннен кейін көңілді айтып шықшы осы. Осы мағынасы ырғақты. Жүрекпен емес, мына кеңірдекпен. Бізде ырғақты әндер болды. Енді баяу ән жазамыз. Міне, мынаусы тақпақ айтатын бала екен. Жүрекпен айтатын, тақпақ айтатын. Сені көрейік. Құрметті көрермен, жақын арада біздің ырғақты әндерімізбен және баяу әндерімізді қарсы алатын боласыздар. Ұрысып сөйлейтін. Иә. Спонсордың баласы ау деймін осы. Ендеше, Александр, кәні? Барынша. Алда. Ой, мен жүрекпен. Әсет образын алып кетті. Сен қасындағының образын алып кетті. Алда бізде жаңалықтар көп, ал алдағы жаңалық бізде баяу ән. Қарсы алыңыздар, үміт. Паклам, паклам. Енді... Не деген, ну? Дегенмен жігіттер, мінекей, төртеу түгел болса, төмедегі келеді дейді ғой. Алау тобы, барлығы бар, барлығы бар, бүкіл эмоция. Болашағы зор топ десек те болады. Дегенмен қазіргі таңда әлеуметтік желілерді қарап отырсаң, әсіресе Инстаграм, Ютуб, жаңағы пікірлер, комментарийлерді оқысаң, сіздер дегенде бірден көрермендердің естеріне түсетін сіздердің бәсекелестеріңіз. Рензо тобы және 91 тобы, Backstreet Boys тобы дегендей. Осы жігіттер жайлы пікірлеріңіз қандай? Әдетте сіздерді салыстырып жатады. Ол жігіттер туралы, негізінде ол топтармен біз доспыз. Кейбірлермен жаңағыдай бірге оқимыз. Өнерлерін жаңағыдай сыйлаймыз, күшті, әндері жақсы, өзімізге де ұнайды. Бірақ жаңағыдай конкуренция ретінде... Ұстасақ аямаймыз дейші. Конкуренция ретінде бір ғана топ бар, ол өзіміз алау. Кешегі алау, бүгінгі алау. Сонымен күресіп жұмыс істейміз тек. Демек, бүгінгі алаудан ертеңгі алау одан да мықты болу керек. Мақсаттарыңыз сол. Әрине. Шапалақтарыңыз. Мысалы, бүгінгі алау міне, е? Кешегі алаудан ерекше ме? Кешегі алау, қазір қарап тұрсақ, біз көп дайындалдық, сол себептен қазіргі жақсырақ. Демек, сіздер... Өзгерді. Сахнаға деген қорқыныш деген сәл жоқтау қазір. Сол себептен шыққан кезде бір бәрлі халықты жандандыруға тұрсамыз.
Әрине, ең бастысы оны көрермен бағалайды. Алау, пламя, огонь. Файя, файя, десет ағы. Бала мектепте жақсы оқыған екен. Алау, пламя, огонь. Ине язды оқығансың ғой деймі? Аудармашыға. Казгу. Өзіміз екен ғой. Ендеше, бірден сіздердің мына визитный карточка дейді ғой. Бірден сіздердің негізгі әндеріңізге көшіп кетейік. Қандай ән еді? Welcome to Kazakhstan. Welcome to Kazakhstan. Welcome to Kazakhstan. Қазақстанға қош келіпсіздер. Қазақстанға қош келіпсіздер. Бізде оқыдық та. Негізі, бұл әннің шығу тарихы қандай? Біреулердің айтуы бойынша, бұл ән басқа бір өзге әндерге ұқсап кеткен жерлері бар дейді. Мысалы, шетелдің Bruno Mars деген жігіттің әніне ұқсап кетті дей ме? Оған пікірлеріңіз қандай? Енді бұл қандай жауаптарыңыз бар? Негізі бұл ән Жанар Дұғалова. Әпшеміз. Әпшеміз. Пәтеміз, әпшеміз. Сен қай жерденсің? Біз оң түскен. Ей, жандарым! Бағанан бері айтпайсыңдар ма? Чай беріп жаңағы сендер. Бәрің бе сонда? Ербол екеміз. Ербол екеуі? Қызылордадан, Хамит. Талдықорғаннан. Сен? Тараздан, бірақ Шымкентте өскем. Шымкентте өскенсің? Менің жанымда өскем. Аралас кеп өзім. Болған жер Тараз, бірақ Шымкентте өскен. Метис, в общем. Иә. Ендіше осы әннің Жанар Дұғалова жауап жібере салды. Дегенмен Жанар келген кезде сұрайтын боламыз. Бұл сұрақтың жауабын әнді қайдан алған екендігін. Дәл қазір осы әннің түпкі мақсаты жайлы айтып кетсеңіз. Не үшін шықты бұл ән? Welcome to Kazakhstan. Бұл ән ең бірінші біздің шетелдегі қонақтарымызға арналған. Welcome to Kazakhstan деп қонақ жайлығымызбен қарсы алу үшін жазылған ән. Ең басты, әрине бұл ешқандай құпия емес, Экспо 2017-ге дайындалып жатырмыз. Бүкіл Қазақстан дайындалып жатыр оған негізі. Біз ерекше дайындалып жатырмыз. Сіздер ерекше. Яғни сіздер басқа елдегі азаматтарды Қазақстанға шақырып жатсыздар. Дәл солай. Келіңіздер, жарнама жасап жатыр. Жарнама жасап жатыр. Негізі мәтін айтып кетсеңіздер, қандай еді? Welcome to Қазақстан. Еліміз шақырады. Еліміз шақырады. Жай сөздері. Еліміз шақырады. Жалпылама сөздер. Welcome to Қырғызстан. Еліміз шақырады дей салуға. Welcome to Таджикстан. Еліміз ақырады. Еш ерекшелігі жоқ. Кез келген елге қаз алуға болады да. Сондықтан бұл жерде өзіміздің жұрттың бір ерекшеліктері керексе. Нақты мағлұматтар керек. Нақты мағлұматтар болу керек қой жарнамада. Не ұсынасыздар енді? Сіздерге дәл қазір осы жарнамалық әннің былайша айтқанда толығырақ, нақтырақ мағлұматтары бар нұсқасын ұсынбақшымыз. Келісесіздер ме? Демек сіздер Welcome to Kazakhstan деп айтасыздар, біз әрмен қарай мағлұматтармен толықтырамыз. Яғни сіздердің әндеріңіз жарнама жағынан мықтырақ болу керек, толығырақ болу керек. Келісесіздер ме? Келісеміз. Ендеше кеттік. Welcome to Kazakhstan. Тек бізде қызды алып қашуға болады. Welcome to Kazakhstan. Тек бізде доллар 350 теңге тұрады. Welcome to Kazakhstan. О, уже 360 тұрады екен. Welcome to Kazakhstan. Тек бізде ұшақты дөңгелексіз қондырады. Welcome to Kazakhstan. Тек бізде той жасау үшін несие алады, оны қайтару үшін тағы несие алады. Welcome to Kazakhstan. Бізде жақында McDonald's ашылды. Welcome to Kazakhstan. Тек бізде әкімдер белсеметпен жүреді. Welcome to Kazakhstan. Тек бізде ең қысқа, бірақ ең қымбат метро. Welcome to Kazakhstan. Тек бізде су жоқ, теңіз бар. Welcome to Kazakhstan. Тек бізде бесте болатын тойға онда жиналады. Welcome to Kazakhstan. Тек бізде ғарыш айлағы бар, бірақ ол біздікі емес, ғарыштікі. Welcome to Kazakhstan. Тек бізде сасеттің баласы сенен әрқашанда мықты. Welcome to Kazakhstan. Тек бізде біреуге сыйлаған кілемің өзіңе сыйлық боп қайтып келеді. Welcome to Kazakhstan. Тек бізде алғашқы бизнес ол сүндетке отыру. Welcome to Kazakhstan. Тек бізде машинаны шетелден сатып алады, одан кейін шетелге сатады, одан кейін қайтадан шетелден сатып алады. Welcome to Kazakhstan. Тек бізде демалыс күніндегі ұйқыны аямай, Головкин үшін таңғы 5-те оянады. Welcome to Kazakhstan. Тек біздің адамдар iPhone ұстап жүреді де автобусқа тиін сұрап жүреді. Welcome to Kazakhstan. Бізге биыл 25 жыл толады.
Welcome to Kazakhstan. Бізде барлығы керемет болады. Welcome to Kazakhstan. Және бізде Қызық Таймс бағдарламасы бар. Welcome to Қызық Таймс. Welcome to Қызық Таймс. Welcome to Қызық Таймс. Қош келдіңіздер, құрмет достар. Сонымен қалай ойлайсыздар, осы мәтінмен әнді қайта жазып шығуға бола ма? Иә, әрине, керемет шыққан. Ендеше сіздердің бізге деген сыйлықтарыңыз болсын. Келесі жолы осы мәтінмен осы әнді орындап беретін боласыздар. Міндетті түрде. Сұхбатымызды жалғастырайық. Сіздердің жақсы вокалист ретінде барлығы таниды. Сонымен қатар керемет биші ретінде де таниды. Иә. Синхронды түрде жақсы билейді екенсіздер. Сіздер бірдей іс-қимылдарыңызбен барлық көрермендерге танымалсыздар. Мысалы, клиптеріңізді көрсек, кәдімгідей қимылдарыңыздың барлығы бірдей. Не деген керемет. Керемет десек те болады. Скромный. Өз-өзіне тамсанып отыр Әсет. Енді сіздерге ұсынатын тағы бір сынымыз бар, тағы бір тапсырмамыз бар. Ол дәл осы сіздердің бишіліктеріңізге қатысты. Әрбір әртіс өлеңін орындап қана қоймай, оны іс-қимылмен де халыққа жеткізе білу керек. Иә, енді би деген ол былайша айтқанда, сөз ғой былайша айтқанда. Денемен белгілі бір әрекеттерді, белгілі бір сөздерді, белгілі бір сезімдерді жеткізу, иә? Сондықтан біздің сіздерге тапсыратын ойынымыз ол белгілі бір әнді қосамыз, сіздер оны сөзбен емес, іс-қимылмен жеткізесіздер, яғни мимикамен. Иә, екі топқа бөлейік, қанеке кім-кіммен? Бізгер Хамит екеміз. Так, Анатолий Қайрат, Жандос Бағлан. Қанеке, былай отырыңыздар. Сіздерге мінекей мына жерде біздің екі жасырылған тізім бар. Мінекей осы екі тізімде 5-5 әннен жазылған. Қарап алыңыздар. Қарап алады. Қарап алыңыздар, жаттап алыңыздар қандай ән. Қазір осы әндерді естеріңізде сақтап алыңыздар. Осы әндерді бір-бірлеріңізге мимикамен көрсетулеріңіз тиіс. Ендеше, қадірменді достар, сахнада Алау тобы. Дәл қазір жігіттер бір-біріне белгілі әндердің сөздерін іс-қимылмен жеткізеді. Синхронды түрде. Кеттік. Алғашқы ән. Кеттік. Ал жасырыңдар. Телефон. Іздеп отырмын. Жұлдыз. Басынан бастап, қаде? Сен Ерке Есмахан болып, мен Төреғали болайын деп жүрді. Әнекей, ендеше музыкамен көрейік. Дұрыс па екен? Қошеметтеріңіз. Бәрекелді. Жақсы көрсетті. Келесісін. Әлем. Өй? Өй? Екеуі. Екеуі өнде жұмыс ұрылан жоқ еді ғой. Сен. Анау. Ақылбек жемен үйді. Жүрек. Сүйім деген сөзім сен. Сен. Қане, көре, қане. Музыка мен. Бәрі келді. Келесі. Жүрек. Жүрегім діл-діл-дейді. Ал енді музыкамен көрейік, кеттік. Жүрегім діл-діл-дейді, топыра үні күрлейді, жүрегіммен бірге, мәңгілі күрлейді. Бәрі келді. Кеттік. Келесі. Санау атыр. Мұқаларын дейді. Әнен точно. Тағы бірет. Аспан. Жұлдыз. Жұлдыз, баянадан білдік. Көз, X.
Шоңғыз әрекет қызық екен. Біз біргеміз. Тағы бір айтқаны? Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын. Музыкамен кеттік. Не деген қызық движение, арайлым деген мынау екен сонда. Арайлым деген қыз сөйтіп шақырып алады екен. Кетка, келесісі. Біздің жігіттер. Біздің жігіттер, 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 мене жігіттер, керемет. Жоқ. Не ана? Мен. Сулифа ойнаватыр, Сулифа. Мен. Күрмә. Мен күштімін. Молодец, рахмет саған. Сен де күштісің. Сулифа. Екеміз бір-біріміздің жүрегіндеміз. Іс-қимылда бір сөз жасырылған. Таппады, ендеше қандай ән екен көрейік, қанеке. Музыкамен. Бәрекелді, ризамыз ба достар? Қош жеттеріңіз! Мінекей, төрт өлеңді тапты, бір өлеңді таппады жігіттер. Ендеше кезек сендерде. Ербол мен Ержанға қошеметтеріңіз. Орын ауыстырыңыздар. Әсет пен Хамид, кеттік алғашқы ән. Қошемет кән, қолдай. Маленькой елочки, холодно зимой. Чужой? Так бред, Ханя? Так бред. Кузьм. Таппадын зарма, таптын зарма. Барма, бредеген. Айна. Қанеке, онда көрейік, музыкамен бір, екі, үш! Қошеметтеріңіз! Мөлдіреген деген, біз арайлымда бүйтіп көрсеттім, мөлдірді бүйтіп жамал көрсеттім көрсеттім. Бұла арайлымды көрсеттім, мөлдірді көрсеттім де бәсінді? Сонымен келесен Әсет пен Хамиттің орындауында. Тағы да бірлі. Жылайды жапырақ, жылайды. Кән музыкамен көрейік. Тамаша. Бәрекелді. Жалғастырамыз. Келесі. Келесен, Әсет пен Хамид, кеттік. Кәніге тағы бір ет, бірақ тезірек. Кәні? Чеп, жоқ. Жоқ. Мен. Қысыламын, ұйықтайым, ұйқымды жүрем, гүл берем. Сыйлаймын. Гүл, қандет, ұйықтасам да гүл сыйлаймын. Апақ күлдер, алау тобында, ұйықтағанда, алау тобында, орындауында жаңа ән, ұйықтасам да гүл берем атты. Ұйықтасам да гүл берем, welcome to Қазақстан. Қандай дүр емес па? Қайталандар. Әні есіме шықтыр да. Апақ күлдер ма? Апақ күлдер осыны. Қанеке көрейік. Бәрекелді. Келесі. Жалғастырамыз.
Эйон. Арайлым, арайлым дейді. Арайлым, арайлым. Арайлым, арайлым бар ішінде, арасында арайлым бар. Тағы бір рет қане? Тағы да бір рет. Құршақ барылым, ойнайды құршақ. Біздің кеше ғой. Қандай қандай ән сонда? Құршақ бар бе, құршақ кен. Құршақ арайлым, құршақ мөлдір. Ендеше музыкамен көрейік. Шау аяқтарыңыз үрме достар. Жарайсындар жігіттер, және соңғы ән соңғы. Жамбыр. Жамбыр көз жұм. Қыз. Қыз жалын аяқ қыз. Тағы бір рет тезірек көрсетіндер, тезірек. Жамбыр. Айқын ағамыздың әні жалаң аяқ. Қанеке, ендеше аяқ киімдеріңіз, аяқ киімдерін киіңдер, тағы бір рет көрсетіп жіберейік музыкамен. Бәрекелді. Браво. Әдем. Қанша ән таптыңыздар сіздер? Біреуін таппай, төртеуін тапты. Демек, есеп төртте төрт. Достық жеңді, е? Қошеме теріңіз, достар. Құрмет достар, Алау тобы керемет әнші, керемет биші екендіктерін дәлелдеді. Бұдан былай Қазақ Таймс бағдарламасында Алау тобын жиі көреді деп ойлаймыз. Қошеметтеріңіз Алау тобына. Сахнада Алау тобы.